Қазақстанда жыл сайын 40 мыңға жуық адам қатерлі ісікке шалдығады, ал 200 мыңдай науқас диспансерлік есепте тұр. Өкінішке қарай, онкологиялық аурулардың түрі де оларға шалдыққандардың саны де көбейіп келеді. Дәрігерлер дер кезінде қаралу арқылы аурудың қаупын азайтуға болатынын айтады. Әсіресе уақытылы скринингтік зерттеулер жүргізу аса маңызды. Кезекті тексеру кезінде Жетісу облысының тұрғыны Анар Князбековадан сүт безінің қатерлі ісігі анықталған. Абырой болғанда ақхалаттылар обырдың дер кезінде алдын алып, операция сәтті өткенін айтады. Бірер күн қажетті емдомын қабылдаған соң үйіне жіберіледі. Сондықтан елдің бәріне айтайын дегенім, уақытында емделу керек, уақытында қаралу керек, уақытында бұл кәсіби мамандарға, медперсоналдарға жүгіну керек, өтініштерін білдірту керек. Өз еркімен қалай осылай емделудің қажеті жоқ. Мамандардың сөзінше елімізде сүт безі, өкпе және асқазан обыры көп тараған. Республика бойынша обырмен ауыратындардың саны жағынан Абай мен солтүстік Қазақстан облыстары алдыңғы қатарда. Биыл қатерлі ісікпен күреске мемлекеттік бюджеттен 104 миллиард теңге бөлінді. Снизилась смертность у нас на 9%. Соңғы 5 жылда қатерлі ісіктен қайтыс болғандар саны 9%-ға азайды. Жыл сайын скринингтік бақылаудан өтудің пайдасы зор. Өйткені обыр бірінші және екінші сатысында анықталса, жеңу оңайға түседі. Сондықтан аурудың алдын алып, тексеріліп тұру маңызды. Барлық диагностика мемлекет есебінен тегін жүргізіледі. Өкініш қорай жыл сайын Қазақстанда 14 мыңдай адам осы дерттің асқынуынан көз жұмады. Онколог дәрігерлер дұрыс тамақтану мен белсенді өмір салтына көшу арқылы қатерлі ісіктің алдын алуға болатынын айтады. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, ұлттық арна, Алматыдан.